Марғұлан Центр бұл өңірдің заттай мәдени тарихын жүйеліп, археологиялық зерттеулерді заманауи әрі мейлінше шынайы зерделейтін орталық айналуды өздеріне мақсат етіп қойған. Орталық ұжымының бұған әлеуеті мен кәсіби шеберліктерінің бойлай алатынына сенімді. Өйткені археологиялық барлау жұмыстарына қажетті техникалық жабдықтармен бұл орталық толығымен жабдықталған деп айтуға келеді. Бұрын Павлодар мемлекеттік институтының бөлімшесі ретінде жұмыс жасаған орталық бүгінде ауқымын кеңейтіп, біраз жұмыстардың басын қайырып та үлгерді. Қызы Марғұлан біздерге көптеген оқысының жеке архивінен материалдар беріп жатыр. Мысалы, жеке өзінің жазылған соңғы рукопистер дейміз өмірінің соларды берді. Одан басқа 100 шақты кітаптар берді. Соған бәрінен пайдаланып осыны Марғұлан орталығының ішінен Марғұлан атындағы кабинетті немесе тағы бір кітапхана ретінде ме соны ашатын ойымыз болып жатыр. Бұрындары жасалған жұмыстардың нәтижесі бүгінде Марғұлан Центр орталығына қайта топтасқан, қойнауына сыр бүккен сұңғыла тарихтың қатпар бедерін осында тұрған археологиялық жәдігерлерден байқауға болады. Бұнда бірнеше зертхана үздіксіз жұмыс жасап, тарихты тану жолында талмай еңбек етуде. Аймақтық археологиялық орталығымызда бірнеше бағыттар бойынша зертханалар жұмыс жасайды, яғни Ақинақ археологиялық деректер негізінде орта ғасырлық мысалға жауынгерлердің қару-жарақтарын дулығасын ғылыми тұрғыдан қайта қалпына келтіру зертханасы, сонымен қатар экспериментальды археология, археотур, этноархеология бағыттары бойынша мысалға зертханалар жұмыс жасайды. Орталықтың ауқымын кеңейту жұмыстары алдағы уақытта жүйелі түрде өз жалғасын табады. Болашақта осы орталық аумағында тағы 3 ғимарат бой көтеріп, онда ғылыми көрмелік кешен өз жұмысын бастайтын болады. Осылайша аймақтың археологиялық орталығы Ертіс Баян өңірінің мәдени тарихын жүйелі зерттеуді қолға алып қана қоймай, оны көпшілікке де кеңінен танытпақ. Жанасыл Серікбол, Олег Чегадаев, Ертіс Информ.